Adam kazak aydı, jaksı adam kün deydi. Ülkeni kün eşkim dalalamaydı, eşteğen alalamaydı. Mınav şınayı jürekten çıkan meyilim de tuğra sonday. O kün sәулесі секілді, бәріне бірдей жарығын төгеді, бәріне бірдей шапағатын шашады. Біздің хабарымыз осындай жан туралы. Әр қазаққа құшағын ашып қолын созған, әр бірінің қуанышымен мұңын жұдырықтай жүрегіне сыйдырған, жарқ еткен жарқын өмірінде төңірегіне нұр төгіп өткен біздің бейсен. Армысыз құрметті көрермен, эфирде Болмыс ток шоуы. Бүгін біз бауырымыз, әріптесіміз, белгілі журналист, тележүргізуші, асыл азаматымыз Бейсен Абайұлы Құранбекті еске аламыз. Алдымен сюжет көрелік. Белгілі журналист Бейсен Құранбек Күреңбел жеріндегі Қызылжар ауылында дүниеге келген. Әкесі Абай, анасы Ямалиға. Бір кіндіктен алты ағайында, үлкені Бейсен. Қазақы дәстүр бойынша тұңғыш немерені ата-жесі бауырына басқан. Бала жастан жыр дастандарды жаттап өскен бала Бейсен 7 жасында мектеп табалдырығын аттайды. 1988 жылы Қызылжар орта мектебін үздік аяқтап әскерге аттанды. Отан алдындағы борышын қазіргі Жамбыл облысындағы Отар әскери базасында өтеді. Міндетін абыроймен атқарып келген соң 1993 жылы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультетіне оқуға түсіп 1998 жылы аяқтады. Еңбек жолын республикалық спорт газетінде тілші болып бастады. Кейін Рахат 31 хабар арналары мен Қазақстан Республикасы президенті телерадио корпорациясында жұмыс істеді. 2013 жылдан бастап айтуға оңай арқылы мыңдаған адамға жәрдем беріп 2017 жылдан қарекетке көшті. Қазағы мен қаламына адал болған халықтың бейсені 30 жыл отандық баққа қызмет етті. Мінекей, біздің бейсеке. Біз енді журналист, белгілі журналистер көп дейміз, бірақ соның ішінде орны бөлек жеке дара тұрған бейсенді барлығымыз жақсы білеміз. Жәке, осы журналистика саласында көптен бері бейсекеңмен аралас құралас болдыңыз. Сіздің көкейіңізде бейсен қандай еді? Бейсен біздің қазақ журналистикасының батыры болды шын мәнінде. Ол батыр болып аспаннан бірден түскен жоқ, жаңа айтып өткен спорт газетіне бастаған өмірінен бастап ең соңғы кешегі көз алдарыңыздағы көзі тірі кезіндегі аңызға айналған бейсенге дейінгі аралық. Былай көзбен шолып өткенге қысқа ғана уақыт, ал қоғамдық ағыммен алған кезде өте бір үлкен бір тарихи кезең. Шын айтқан кезде Бейсеннің журналистикаға келген кезең өте ауыр уақытқа, ел тәуелсіздігін алып атқан елегалаң шаққа, оң солымыздан әртүрлі әлеуметтік қайшылықтар, саяси кеңістіктегі түрлі ала-құла жағдайлар, сол тәуелсіздікті жаңадан жариялаған тұстағы ел халықтың жағдайы осы кезеңдерде негізгі үгіт-насихат жұмыстары осы Бейсен секілді түн жамылып түс қашып жыл 12 ай жолда жүрген осы шын мәніндегі журналистиканың кәсіби мамандарына сол көшті тәуелсіздік дәуірінің көшін біз Бейсен бастады деп айтуға болады. Спорт газетіндегі қатардағы тілшіліктен бөлек ең негізгі жаңағы сол тәуелсіздік дәуірін біздің ағаларымыз қалай құрып берсе, арғы кеңес дәуіріндегі ортадағы үлкен алып қабырғаны қалай құлатса, одан кейінгі жас буынның көшбасшысы ретінде сол тәуелсіздікті насихаттауға бірден бір осы біздің өмірімізде қызмет еткен ол Бейсен өзінің осы кәсіби маман саласы журналистикамен қызмет етті. Ең үлкені қатардағы тілшіден бастап барлықтар көз алдарыңыздың алдыңызда мемлекет басшысымен бірге еліміздің ішкі және сыртқы сапарларында жүріп сан түрлі әлеуметтік бағытта, рухани бағытта жаңағы сол кісінің жалпы мемлекеттік идеологияның үлкен бір үгіт-насихат жұмыстарында жүрді. Осы кезеңдерде енді бұл салада жүрген журналистер көп, құдай көп көрмесін дейік, бірақ оның барлығы Бейсен секілді көрінген жоқ. Өйткен себебі Бейсенге Құдай тағала өзі ең бірінші үлкен бір керемет қасиет берді. Біз секілді артынан ерген інісі бар, өзінің қатар өскен курстастары бар, алдыңғы буын аға бар, солардың ортасындағы бір алтын көпір сияқты болды.
Енді біздің журналистердің көп жағдайда жеке өзінің мені бар, жеке жағы өзімшілдік жағдайлар болады, әртүрлі мінездер болады ғой. Әрқайсымызда түрлі-түрлі мінездер бар. Бірақ Бейсекеңде сол бір бөтен мінез болған жоқ. Бәрін жүрген жерде ұйыстырып, осы сәтте сол 90-шы жылы бір журналистік сапарда жүріп, дос танысқан адаммен өмірінің соңына дейін дос болып кетті. Бір кейіпкерді көрген адаммен сол кейіпкерді бүкіл Алталашты әлеуметтік жағдайын шешкенше, Алталашқа сол кейіпкердің даңқын шығарғанша, сол өзімен бірге кейіпкерін де танымал қылып кетті. Азамат ретінде үлкен қайраткерлік деңгейге көтерілгенше, тек қоғам жұмысымен айналысқан. Біздің көзіміздің алдымыздағы Бейсен осы. Сол бұл бірінші қоғамдық қайраткерлік қыры, екінші бұл біздің осы кейінгі тәуелсіздік дәуірінде қалыптасқан журналистерге ұстаз болды. Алдыңғы буын ағалардың кешегі Шерағаңдар, Шерхан Мұртаза, Сағат Әшімбаевтар, кешегі Камал Смайыловтар, кешегі теледидардың даңқты корифейлері сол өзінің ұстаздық эстафетасы келіп, сол Кеңестер одағының күйреген кезеңіне бір тоқтап қалғандай сәт болған. Сол кезеңдерде бір санаулы ғана тұлғалар шықты. Соның іле-шала осы Бейсен деп айтуға болады. Журналистер бір мектеп қалыптастырып жіберді аз уақытта деп айтуға болады. Сосын енді ала бөтен қазақтың бір жайсаң мінезі, ешкімге бұйырмайтын бір керемет мінез, бұл батыстың қазағы болсын, шығыстың қазағы болсын, оңтүстіктің барлық жерге барған кезде Бейсен сол жердің төл топырағында Маңғыстауға туғандай болатын, шығыс Қазақстанда туғандай азамат болып солай қабылдайтын еді. Сондықтан біздің қазаққа жетіспейтін бір үлкен мінез, бір дәуір, журналистиканың дәуірі деп айтуға болады, өкінішке қарай Бейсекеңмен кетіп қалды. Иә, сол өкініштісі сол. Енді баяғыда қарекетті айтуға оңайда істеп жүрген кезде келген қонақтар, кейіпкерлер, біз бүгін мына хабарға қойып отырған тақырыбымыздың да өзі сол. Қай өзіңіз айтып отырғандай, қай өңірден келген адам болмасын, Бейсен біз жақтың баласы екен ғой дейтін. Ал енді шындығында ол Жетісудың осы Қызылжар ауылынан екенін осы уақытқа дейін ешкім білмей келген еді. Біз енді бүгін хабарымызда Бейсекеңнің бейнесін қайта-қайта экраннан көріп, еске алып отырамыз. Бір видеосын қойып жіберіңіздер. Мен жаттанды текстті жақсы көре бермеймін. Көбінесе өз ойымды айтамын, сондықтан сіздің қолыңызда алып қойдым. Рахмет, рахмет. Сен де шешің. Қазір музыка қосады, екеуміз билейміз, иә? Бейсекең енді үлкен мен үлкендей, кіші мен кішідей іші бауырына кіріп кетіп тұрып, жаңағы шын ықыласымен әңгімелесіп, соның жан дүниесін үңіле білетін өзі бір дара ерекше адам еді ғой. Мысалға ол экранда ғана емес, өмірде де балажан болды. Үйінде де балажан әке болды. Ал енді өзі қандай бала болды? Біз содан бастасақ әңгімені. Бүгін студиямызға Бейсекеңнің сонау Қызылжар ауылынан келіп отырған сыныптастары бар студиямызда. Ғалеке, ал енді сіз мынау көпшілік біле бермейтін Бейсекеңді енді барлығы тек экран арқылы, қарекет айтуға оңай арқылы, оның белгілі журналист екенін ғана біледі. Ал оның өмірінде достары барын, кластастары барын, әлі осы уақытқа дейін ешкім көрген жоқ, өзі де айтқан емес. Сізден бір сұрасақ, Бейсекең қандай бала болды? Сіз енді арасында үй жоқ, көршісі болған екесіз, 10 жыл мектепке бірге барып, сол балалық шақтың қызықшылығын бірге көріп өскен екесіз. Айтып беріңізші. Енді Бейсен екеміз негізі апасының баласымыз. Екеміздің апамыз байшытқан кезде подружка болатын. Менің апам бұқсының апастан үлкен, кішкенте кезімізде бір көстік. Бұл сол кезде кішкенте кезінен олай ерекше болатын. Бейсен Құранбеков десе сразу орнына тұратында айт бері салатын. Сонда таңғалатын, көрші оны, Бейсен сен қалай қашан үлгердің, жаттап екеміз бірге ойнатық қой деп. Сонда бір ерекшелігі болатын. Содан кішкене өсіп үлгерімі қалай еді? Қай уақытта? Беске оқыды ма? Беске оқитын, соны айтып отырмыз ғой. Бұл орнынан тұрып жауап бере салатын. Әкелеріміз ауыл шаруашылығында қой бақты,
Одан кейин баарыбыз жайлауга чыгабыз, кой багабыз. О кезде да ерекше болатын. Кейде ойнап кетемиз, малга дурус карамай. Бу кетип калат, эртерек малга карайм деп. Сонун бу да чынын айтсак, осын касында жүрүп, бесенин касында жүрүп биз тартылып жүрдүк. Өз-өзүбүздө сонун кейин өскөн сайын уже бесенин касында жүрсөк көп жинакы бәр өз-өзүбүзгө угуп деген сыякты болатынбыз. Бесекин такым мыкты бир көк баршы болгон дейди. Сол рас па? Энди одан кичкене уже өскөн кезде энди ол энди өстүк бәрибиз көк барга барабыз, алдында бала болдук, булай үйрөнүп жүрдүк. Сонун кейин бул бесенин энди ол жерде де уюмдаштыратын неси болатын. Ким не иштеп керек экенин айтатын. Мен такымга салам, сен итересиң арт жактан, сен мына жакта жүрөсүң. Sen tartı bölmeytinge sen aytatın, sen ar jerde jaksı atmın bol da, kazir men sağan kokparды berem dep aytam, sen dayın turup alıp kaçasın dep. Bulay айтқан кезде техника тактический действия жасайтын сондай. Ол кезде енді кішкене бала алып қойын, бала болып көп неғымады, кейін-кейін өсе түсіндік бейсенің сондай қабілеттерін. Әдетте бір белгілі адамдар болса, жаңағы өнерде жүрген актер, әртіс, мысалы әншілер болса, әдетте өмірінде бұл бала кезінен әншілікке құмар болатын, сондай бойында бір қасиет болатын деп айтатынбыз. Біз ойлайтынбыз енді Бейсекең мүмкін өсе келе осы мынау журналистика саласына келгеннен кейін осындай мінез қалыптасқан екен десек, сөйтсек бала кезінен бар екен ғой жаңағы. Дараланып, алда жүру, ұйымдастыру барлығын үнемі жаңағы нөмір бір болып жүру өзінің бойында бұрыннан бар екен ғой. Бір суретті көрейікші. Оншы сыныпты бітірген кездегі түскен суреттеріңіз ғой. Иә. Мынау сол кездегі мектептегі соңғы класында мектеп бітіріп жатқан кездегі суреті. Мына жерде Сағындық дегенде бауырымыз келіп отыр. Бейсекеңнің класстасы. Сізде қандай бір қызықты оқиғалар есіңізде қалды осы Бейсекеңмен? Мен бірінші класстан 10-шы класқа дейін екеуміз бірге оқыдық. Бірінші класқа барғанда да ол сабақты ана бірінші класстан жақсы оқыды. Үлгерімі жақсы болды. Тентектігі аса жоқ болды. Ал кегізде балалар сабақтан қашып кетеміз, сіз жоқ қашпаймын, мен оқимын деп отырып алатын. Сәке, жаңа Ғалекең айтып отыр ғой, футбол ойнадық, жаңағы көкпар тарттық деп. Сол кезде мына журналист болуға деген бір ынтасы бар ма еді, арманы журналист болу ма еді? Осы сұраққа мен бір жауап менде дайын тұрған сияқты. Біз Бейсен екеміз 89 жылы Бейсекен бағанағы қазақтың Әл-Фараби атындағы ұлттық университетіне түсе алмай, мен ауыл шаруашылық университетіне түсе алмай екеміз Алматы құрылыс техникумына түстік екенбіз. Сол Бейсекең сонда құрылысшы боламын деп жүр ме? Енді оның ар жағын қазір әңгіме барысында айтып жатамыз. Енді сол кезде бір екі жыл ол кісі сол журналистикаға түсе алмай қалған кездері ғой. Содан екеміз құрылыс техникумына түсіп, екеміз бір бөлмеде Бейсекең армияға кетіп қалғанша, Бейсекеңді бағана армияға шығарып салып, сол үш ай бойы екеміз бір бөлмеде тұрдық. Сол кездегі бағанағы сіздің сұрағыңызға жауап, енді отыра салып бір уақыт болған кезде сабақтан кейін бір 3-4 жұмақ бір жазатын, өлең жазатын бір нелері болатын. Отырады да бір 3-4 жұмақ өлең жазып жазып, Айтқалимнан оқшы дейді. Мен түбінде бәрібір журналист боламын деп маған сөйледі. Мен қалжыңдап айтамын, қайдағы сен журналист, сен құрылыс техникумында жүрсің деп қоямын ғой. Сондағы қазір сол сіздің айтып отырғаныңыз сол шынымен де ол сол кездегі арманы сол журналист болу еді Бейсекеңнің. Енді екеуміз сол үш ай бойы бір бөлмеде бағанағы бір қарағанды бөліп жеп. Қай жыл еді бұл? 89 жылды, 89. 89 жыл. Мен ол кісі екі жыл қатарынан бағанағы. Мектепті 88 жылы бітіріп, ол жылда түсе алмай қалды. Ол жыл түсе алмай қалды, 89 бар, ол жыл түсе алмай қалды. Сол 89-да екеміз сол бағанағы құрылыс техникумында бір бөлмеде сол үш ай бойы, әгі айтып отырмын, қарағанды бірге бөліп жеп, ол кездегі қаранамға ана кабачковый икра дейді ғой сол кездегі, соны бөліп жеп, сумен ішіп екеміз сол жүрген кездеріміз болатын. Алғашқы курстасы сіз екенсіз ғой? Енді алғашқы курстасы мен боламын.
Сол кезден бастап биздин Бейсеке агабыздын достугубуз басталды. Кудайга тәубе. Өмүрдөн озганча дейин биздин отбасылык досумуз болду. Өмүрлүк досум болду менин. Бейсекеден талай энди жакшы нерселерди үйрөндүм. Айтеке, Бейсекең сол күйү жаңа техникумду бүтүрмей тастап кетти ме орто жолдон? Тастап кетти. Ол сол аскерий кызметтен келгенден кийин ол өзүн багынага арманы сол журналист болу. Сол журналистикага ол багына өз арманына жеттиймиз го. Энди журналист болду. Журналистиканын эң бийик шыгына жетти. Сол кездеги мен сол айтып отурмун го, багына бала арманы. Сол кездеги биз 18 жаштагы баламыз го. Энди мен айтам го, кайда кызаган журналист? Сен экебиз курулуш техникада жумсаң. Сол кезде таа бир калжыңдап айтатын бир айтекен экебиз сол курулуш техникумун бүтпегенбиз дурус деп экебиз салган үйлөр осы кулак болот деди го деп. Деп сөйтип калжыңдап жүрөтүн биз. Эмне болсо экебиз энди мен ал чарбачылыгына түшө алмай бардым. Энди айтор барып окууга түшү го. Сонда Бейсекеңдин ол кыз журналистиканы 2 жыл барып түшө алмай калды. Содан айтатыныбыз ол кезде окууга түшө алмай калуу деген бир уят нерсе болот. Сондай намысчыл жигит го энди ауылга кайтып бармайын сондой болду. Кандай окуу болсо да эми тапшырып калайын деген ой го. Сиздердин достук жайларыңыз бир кичкене көрүнүш көрөйкүчү мына экрандан. Тыгатын жерди таап бар экенсиңер. Кеткен бел бас. Бейсекеңе машина итертип койбоп отурсуң. Ой, кезе. Ой, мына. Кабарга асыгып баратып, мен асыгып баратса да, мен жолдо баана чыгып жол тайгак, сол жолдон чыгып кетсем де соган убакыт тауып, сонда мени чыгарышып жүргө кандай көмөгүн тийгизип жатат. Я, достуктарыңыз мәңгилик болсун. Бирок энди бир мындай кызык нерсе айтеке. А, айнада мына жеңистин, жеңис кабайдын түшүргөн сүрөтү го, керемет э? Эки дос, бирөө айнада, бирөө бер жагында турат. Энди мына кызыкты караңызчы. Жаңа айтып отурсуз, техникумду окудук, бирок ал журналист болуп кеттиңиз. Сиз жаңагы ауыл чарбачылыгына кетип калдыңыз. Ал энди сол айрылышып кеткенден кийин экебиңиздин салаларыңыз эки жакта типти үч кайнас сорпосу кошулмайтын салага кетип калдыңыздар. Араларыңызды кийин кезде эмне байланыштырды? Энди Бейсекеңди сол багына неден кийин Бейсекең бир түшүрүп алган сүрөтү го мына. Бейсекеңдин инстаграмга жарыялаган фотосу го досун. Керемет момент. Бейсеке экебиз сол ол киши баганагы аскер катарына кетти. Одан кийин арабыз бираз убакыт үзүлүп калды. Содан мен кайтадан сол Бейсекең сол 31-чи каналда багана троллейбустун ичинде жүрүп бараткан кабары бар го. Иә. Бир күнү Алматыда сол ауыл чарбачылыгынын институтунда окуп жүрүм. Сонун кечки бир жаңылыктарды отуруп бүтүп карап отурсам 31-чи канал сол кезде жаңадан чыгып жаткан, э? Жок, 31-чи канал. Эң биринчи 31-де. 31-де, 31-де. Сол кезде 31-чи канал бир казыркы сөз менен айтканча бир хит болуп жатты го. Ойбой, 31-чи канал деген чыгып деп көзөрү каналдар чыгып сол кезде карасам Бейсекең сайрап отур экрандан. Мана троллейбустун ичинде кирип келатыр. Сол кездеги бир троллейбустардын бир энди бир совет өкмөтү куруп кайтадан казак проблемасы көрүнүп жатат. Сол кезде бир сол Павлодардын ба Өскемендин койдум эсимден чыкпаса сол Өскемендин сол бир троллейбустар проблемасын айтып, эй муну Бейсекең го деп содан ага 31-чи каналга барып кайтадан Бейсекеңди сол жерден тауып содан бери достугубуз энди ары карай жалгасын тапты. Одан энди багана отбасылык айтып өттүм го, айттым го, отбасылык дос болдук. Энди бул киши шыны менде ар казакка дос боло билди го. Сол бул киши менен энди осындай араласып дос болгонубузга өтө бактыбыз деп санайбыз. Мынау биз эфирден мына казирде мисалга үнөмү күлүп жайдар жүрөт го Бейсекең. Өмүрдө муңаятын кездери болду ма?
әр бір өзіне жана шитін өзің жана шитна. Енді бір жағдай болды. Ол жерде Шымберген Сүлеймен деген өзімен бірге оқыған курстас досы осы Талдықорған қаласында бір 3 күн қонақта болып, ол жерден өзінің ауылына қайтып баратқанда жолда үлкен аварияға түсіп, апатқа, жол апатына түсіп, сол кезде бір Бейсекенің бір қатты бір мұңайғанын көрдім. Енді сол кезде достыққа деген бір адалдығы, енді айтқалы тез жинал осылай Шымберген жол апатына түсіп қапты деп сол кезде ол кісінің бір қатты бір мұңайғанын сол кезде бір көрдім. Енді ол кезде сол достыққа деген бір шын неше деп айтса екен адалдығын е сол кезде бір қатты көргенім бар. Енді бұл кісі әрбір қазаққа жанасып жүретін азамат қой. Шынына келгенде Бейсекең қабырғасы кімге қайыспады? Айталық сол айтуға оңайдан бастап қарекетпен аяқтағанға дейін 7-8 жылдың ішінде сол қарекет бағдарламасы, сол айтуға оңай бағдарламасы эфирде, оның сыртында жүрек ауырмаған, қабырғасы қайыспаған, қол ұшын созбаған адам кем деген. Экранға назар аударайықшы. Қарекет бағдарламасының әуел баста айтуға оңай болған кездегі көздеген мақсаты, біз өз ара талқылағанда айтатымыз, бір адамға болса да пайдамызды тигізейікші деген. Кейінгі кездері бір адамға болса да қосымша ой салайықшы, жол көрсетейікші деген де бір ойлар пайда болды. Мінекей, бұл өзінің осы айтуға оңайдан бастап қарекет бағдарламасында жүргізіп жүрген кездегі тек қана бұл теле жүргізуші емес, шын мәнінде елге көмектесейік деген алдына бір принцип қойды. Үнемі соны туғып көтеріп жүретін. Бір адамға ғана, бір адам болса да соған біздің пайдамыз тисін дейтін. Сол қарекеттің кейінгі бір жылында продюсері болып, соның бүкіл ұйымдастыру жұмыстарын арқалап жүрген арамызда продюсері болған белгілі журналист Самал қарындасымыз отыр. Біз енді әдетте экраннан көреміз дағы барлығы бір керемет ана адам келді оған көмек берді, мына адам келді оның жағдайын сұрады деп сонысын ғана көреміз ғой. Ал студияның сыртында қандай жұмыстар болған, қандай қиындықтар болғанын мысалға Самал өзі біледі. Сонаға дұрыс айтасыз, мысалы телевизордан көргенде бәрі оңай сияқты көрінеді ғой, бірақ қарекет біз айтуға оңайдан кейін қарекет болып құрылған кезде бұл қарекет бағдарламасы Бейсен ағаның жеке өзінің идеясымен құрылған бағдарлама болды. Ағаның негізгі идеясы ол кісі бір қазақ арқылы, бір қазаққа жол көрсету арқылы біз барлық қазақты мысалы басында бір құжаты жоқ адам болатын болса, басқа құжаты жоқ адамдарда сол осы хабарға қарап, мысалы өзі ізденуіне, өзінің жол табуына көмектесу. Ең бірінші осыны алға қойды аға. Бұл қарекетті біз жасайтын кезде өте күнде жиналатын, біз күнде біздің жиналыстар одан кейін ресми өтпейтін, бізді аға кәдімгі асханаға, шайханаға барып жиналыстарымыз сондай жерде өтетін. Ана шұбат ішіп отырып Сыдық ағаның мейрамханасына барып сол жерде өтетін жиналыстар бір ресми болмайтын. Ол да енді аға бізге бір еркіндік беріп қойған. Одан кейін жаңа айтып отырмыз ғой, әр хабардың өзінің бір жүгі болатын. Жаңа сіздер көрген мысалы бір ғана хабар, жаңа жылдық түсірілім, біздің жаңағы бір кейіпкерді 30 жыл Украинада жүрген қазақ жігітін елге алып келдік. Мысалы сол бір хабарға мен мысалы журналист ретінде өзім айналыстым сол хабармен. Менің 1.5 жыл уақытым кетті. Сенбесеңіздер, осы жерде жолдасымда отыр ғой, күнде осы Украинамен сөйлесіп отырады. Украинан құрсын деген шығар Жанарбек соңында. Күнде сол Украинамен. Мен оны айтатын ғой, мен де жаболдым кейін. Соны естеймін ғой. Мен айтамын, айналайын, сол жігіт
Украинадан жаяу чыкса да осы вакка дейин жететин бар болду. Бар, урсатын маган шыны менде. Басында ага да ашууланды. Еңбектеп болса да елге келетин убакты болду. Шешесин издемеген адамды сен издейсиң бе, бармайсың деп. Сенин де бала шагаң бар, эртең ол жакта майдан болуп атыр деп басында сөйтип ашууланды. Одан кийин бир күн айтты: "Самал, сен эгер де мен сенин ордуңда болсам, бир күнү биз түсүрүлүм тобу, мен айттым Бейсен агага, ага биз чыга берейик, бирок адамды ал тапкан жокпуз" деп эдим, ага токтотту. "Самал, олай чыгып кете берүүгө болмайт. Сенин бала шагаң бар, о жакта жакында гана майдан болгон, каңгып жүргөн окушуп кеп тийсе кайтесиң. Сенин ордуңда болсам, мен булай-булай истейм, жолдорун көрсөтүп бер" да. Мен сол боюнча жумуш жасадым. Эң күчтүү натыйжеге жеткиздик. Энди сонда, Бейсекең сонун баарын өзүнүн гана жүрөгүнөн өткөзөтүн эди гой. Катты сол багдарламада. Катты сол багдарламада ага катты толкуда. О кезде өзүңүз билесиз, сиздер сиз әлеуметтер жүргүздүңүз, Сергага башка жаңагы талкына жүргүздү, уже 5 багыт боюнча жүргүзүлүп жаткан аракет. Бирок ага сол ар кейипкердин тагдырын биз де ага да басымыздан өткөрөтүн биз сону жанымыз менен жүрөгүбүз менен түйсүнгөндө гана осындай элдин жүрөгүнө жететин кабарлар чыгатын эди. Ага бизди неге үйрөттү? Ага бизди эң биринчи жаңа өз айтты го, бир адамга болсо да пайдаларың тийсин. Бир адамга болсо да көмөктөрүң тийсин. Эч качан рейтинг кууламаңдар, рейтинг сендерди өз издеп келет дейтин. Шыны менде Казакстан улуттук арнасында аракет багдарламасы номер биринчи багдарлама болду. Ол бәлким жаңагы мынандай бир эсептейтин сәттеринде бир кемкетип тустары болатын чыгар, бирок халықтың жүрегінде Бейсен аға қарекет бағдарламасы бәрбір бірінші орында тұрды деп ойлаймын. Өйткені кез келген адам аға айтқан кезде де мысалы, өзіміз, мен өз басым әлі де сенбеймін ағам кеткеніне. Кез келген қазақтың қабырғасы қайсы? Өйткені Бейсекеңнің өзі сол кез келген қазақтың жүрегінен орын алып отырды ғой. Экранға қарайықшы. Жаңа мысалға хабарды жүргізіп отырған кездегі бір моментін аламыз. Қағазбен жібереміз де, бақылап қана отырамыз. Бірақ біз нақты бір осындай бір адамдарға жұмыс тауып бер. Мына жігіт бар ғой. Біз қазір ашындырамыз, далада қалады, қайтадан барып қылмыс жасайды. Ал біз қалғанымыз қадағалап отырамыз. Қараңызшы, бір ғана момент, мысалға жаңағы түзету мекемесінен шығып келген жігіт қой енді. Сол жұмыс деп, жұмыс іздеп, анда барып, мында барып, тау шағылғаннан кейін осы қарекетке келген қой. Сонда енді Бейсекең сол жігіт үшін кәдімгідей ашынып, бұл жерде біз ауыр-ауыр айтқан сөздерін қайта қиып тастадық. Анау жұмыс берушілер тағысын тағы әрігім мекемеден келген адамдарға мысалы кәдімгідей әр хабарын солай өткізетін. Әр қайсысына мысалы келген қонақтарға да айтатын, сіздің мысалы осы адам сіздің жақыныңыз болса, әпкеңіз, болмаса бауырыңыз, болмаса ініңіз болатын болса, сіз не істер едіңіз деп. Сол кезде сіз өз басыңызға түсіріп көріңізші, сол кезде сіз түсінесіз бұл нәрсені деп. Содан кейін хабарға келген қонақтардың барлығы сол Бейсен ағадан кәдімгі адамдығынан ұялып сол жігітті арқалап өздері мойындарына алып кететін. Одан кейін сондай өзінің пысықтығы да болатын. Біреудің проблемасын ақырын алып біреуге жүктейді дағы. Давай. Осыны реттеп беріңіз, жұмыс тауып беріңіз, я болмаса ұялып беріңіз деп. Аға, енді бізді сосын енді айтуға оңай, қарекетке шыққаннан кейін не істейді? Амал жоқ. Орындауға тура келеді. Аға, одан кейін айтқым келетіні, Бейсен аға бізді енді ол бізге Құдайдан да берілген шығар, бірақ аға бізден кез келген қарекет істеген журналистің бойына адамдықты сіңіре білді, адалдықты сіңіре білді. Біз ағадан қорықпайтынбыз, мысалы жаңағы бағдарламаны өткіземіз ғой, аға бізден қабылдап алады. Біз оған кейін дайындаған хабарларымызды өткізетін кезде біз ағадан ұялатынбыз. Ағадан ұят болмасын, қазір бір мысы болатын, бірақ мысы болса да бір мейірімді мысы болатын да. Сол ағадан ұят болмасын деген принциппен, ұстаныммен жұмыс жасадық біз. Аға келе жатыр десе, кәдімгідей бәріміз тез-тез жинақталып, тез-тез өткізуіміз керек жұмысымызды деп сөйтетінбіз. Ешқашан бізге дауыс көтермейтін,
tek mınağın bulmadı o batır dep balalarga. Jok, sol bir öz, süйтип айтқанның өз жеткілікті еді ғой. Иә, соның өзі. Көңілінен шықпай қалдың ол. Иә, жерге кіріп өлесің, соның өзінен ұяттан өлесің де, келесі жолы осындай промах кетпесін бізде деп жан таласып, келесі хабарды күштілеп шығаратындай бол. Одан кейін енді кейде журналистер отыр ғой енді осы жерде, кейбір хабарлар әлсіз болып жатады, кейде кейіпкерің әлсіз болып қалады, кейде шақырған қонағың әлсіз болып қалады. Сондай кезде Бейсен аға өзінің күшімен алып шығатын еді. Өйткені өзіндегі бар күшін, барлық жаңағы шеберлігін салып, студияда жата ма, тұра ма, жаңағы жылай ма, әйтеуір барлық күшін салып, жаңағы әлсіз хабардың өзін жарқыратып шығаратын. Иә, кейде бір енді енді мен алдында айтуға оңайда продюсер болып жүрген кезде biz енді ана режиссерский пультта отырамыз ғой. Сосын жаңағы анда мынау бір нәрселерін құлағына айтып отырамыз. Бір күні бір хабар болып жатыр. Енді шақырған кейіпкерлеріміздің біразы келмей қалды. Осындай сарапшыларымыз келмей қалды. Енді Бейсекең тұтығып отыр ана жерде. Жүргізіп келеді бір уақытта. Хабардың дәл ортасына келген кезде. Досеке, тоқтатыңдар. Мына хабар шықпайды эфирге деп бұрылып кетіп қалды. Ана жерде біз дегеніміз дағы келген қонақтардан да ұялып отырмыз. Енді әлгі біз үнемі күліп жайдар жүретін адам деп қараймыз ғой, бірақ өзіндік мінезі де болатын оның. Жаңағы өзінің қайсарлығы, бір беткейлігі де болатын. Мәселен, экранға қазір қарайықшы. Күйеулері соғыстан оралған жоқ. Сол балаларды өздері жеткізді. Сабырдың арқасында, еңбекке деген құлшыныстың арқасында. Соғыстан кейінгі жылдарда да осындай аналарымыз, жалғыз қалған, ерте қалған аналарымыз аз емес, айтып отырған әңгімелерін естіп, мына біздің бүгінгі көріп жатқан қиындықтарымыз түк емес екенін түйсінесің, сезінесің. Бір жағы содан ұяласың да. Мына жер, мына хабар 8 наурызға арналған хабар, 2019 жыл. Мына жерде Бейсекен қатты ауырып отыр негізінде. Бәріңіз байқадыңыздар, жаңа Бейсен аға боп-боз болып отыр. Мен бұл жерде Бейсен ағаның журналистік жанкештілігін айтқым келеді. Сол кезде өзі де желіге жариялады ғой. Асқазанындағы жарасы ашылып кетіп, гемоглобині мүлдем 50-ге түсіп кеткен. Сонда біз осы жерде 3 хабар жаздық. 3 хабар жаздық. Сол 3 хабарды соңына шейін шыдап келгеннен ауырып отырды аға. Боп-боз болып отырды міне мына жерде осы кезде. Жаңағыдан кейінгі мынау ауруханаға түскен кезі. Жатқан кезі ғой. Сол кезде айтқым келіп отырғаны ағаның жанкештілігі. Эфирді сырып жасамауымыз керек. Журналистердің жұмысын жоққа шығармауымыз керек. Қанша күн сендер дайындалдыңдар? Мен сендердің жұмыстарыңды жоққа шығармауым керек. Қанша қонақ шақырдыңдар? Қанша кейіпкерлерің дайындадыңдар деп. Сонда өзі кәдімгі ауырып боп-боз болып тұрса да өзі біздің еңбегімізді жоққа шығармас үшін қаншама оператор бар, монтаждағы жігіттер бар. Солардың жұмысын біз жоққа шығармауымыз үшін осы хабарды жазуым керек деп кәдімгідей әрең шықса да осы 3-ші хабар жазғанымыз болды. Аға әрең тұрса да осы 3 хабарды жазып шыққан болатын. Содан кейін бірден жедел жәрдем шақырып, осы хабардан кейін бірден аурухананың реанимация бөлімінен бірақ шығады ғой, жансақтау бөлімінен. 2013-тен бастаса Бейсекең бір жылда, мысалы айтып оңайдың бір маусымында 235 хабарды эфирге жіберетін. Оның арасында жаңа цензура дейміз ғой, сүзгіден өтпей қалған қанша хабар бар. Сонда жылына 250 хабар түсіреді. Ал енді есептей беріңіздер. 7-8 жылда ол бір хабардың өзінде қаншама тағдыр, қаншама кейіпкер, қаншама проблема бар. Соның бәрін жүрегінен өткізетін. Соны кейде өзі бір шыдамай кетіп айтқан жерде бар. Қарайықшы экранға. Бұндай хабарларын жасау бізге, маған, ұжымға өте ауыр. Біз осындай хабарлардан кейін еңсемізді көтере алмай сенделіп жүретін кездер болады. Бірақ кейде айтамыз, біз араласпасақ, біз істемесек, мына тағдыр не болады деп ойлаймыз. Мінекей, Бейсекең осылай үнемі істеген ісімен айтқан сөзінің алшақтығы жоқ еді. Үнемі не айтады?
sonu iş yüzünde körsetedin. Şimdi Beysekeng'nin bir kanat sözlerine nazar alırız. Balalar için mına dünyadaki en gajayıp jer, en jumak jer atanasının bağırında. Janı küzerip tırsa da külümsürüp jürü, tek mıhtılardın kolundan geled. Her bir asqa koldun ardında ananın mağday teri tır. Ömürde en kıyını öz kemşiliğinmen küresu, näpsiñdi ауыздықтап ұстау. Orta jasqa kelgende bilim alu uyat emes, bilim alma uyat. Ömürdiñ ölşemi ölüm, kimniñ kim ekeni ölgende belgili bolat. Mineki osınday Beysekeñniñ özinin, bul en Beysekeñ köp degen mınau ulamalardı, filosoftardı, sosun jaña tipti biznesmen, sportsmen barlığının oyun solardıñ eñbegin oqıp jürip, sonu özine tüysünip, sol arqalı ol ömirde sonıñ barlığın jüzege asırıp jüretin. Jaña Aytekeñ bir äñgimesinde aytıp qaldı goy, sen mağan kazır 7 minutta kel dep aytat dep. Ya, sonıñ barlığın waqtıñ da qadırın bilip ötti goy. Biz endi Beysekeñniñ jaña Aytekeñ bastap aytti 89 jıl oquğa tüsip, техникумдан кейін айрылысып кеттік деп е, екі жаққа кеттік. Бірақ солсы кейін 91 жылы бір түсе алмай кетті, тағы да оқуға. Содан 93 жылы ма қайтадан студент болды. Е, арманына, әскерден келді. Міне, мен айтайын деп отырғаным, осы 2 жыл аралықты ешкім білмейді. Бейсекең кәдімгідей әскерге барып, өзінің борышын өтегенін, мысалға hiç kimde bilmeydi. Biz de bilmeydi ekemiz. Ola, süytsük, kadimge askerge varıp, askeri hizmetin ötüp kelgen jigit eken. Bırak, menin mınanday falçanım var, sulujagım var dep eşkaşan estimep biz. 2 yıl askerde bolıp, 1-nji yılı tüse almay kalat, 2-nji yılı tüse almay kalat, akırı degenine jetet. Süytip, Al-Farabi atındağı Kazak Ulttık Üniversitetinin Jurnalistika Fakültetinin student atanadı. Bugün bizim bizden studiyamızda sol Beysekeñmen Jurnalistika Fakültetinde birge okuğan kurstaslar gelip otur. Gülmira hanım, mau studentik şaqtarınız ғой? Иә, студенттік шақтар. Ана шақпақ көйлекті киіп ол кезде мода ғой деймін сол. Иә, сол ең санды және оны 1 жыл киді ау деймін. Сондықтан осы көйлек бізге ол есімізде сол Бейсекеңді түсіреді. Әрине енді Бейсекеңді бүйтіп еске аламыз деп кім ойлаған? Алдымен мына бағдарламаға өте жүрегім ауырып тұр. Өте сондай уайымдап тұрмын. Талай ойладық, жарқырап шыққан кезінде Бейсекеңнің бір мерейтойына немесе Бейсекең жайлы бір жақсы хабар болса қатысамыз. 50 жас, 70 жас, 80 жас. Енді оның бірақ еске алып бір хабар жасаймыз деп біз жақын арада ешқашан ойламағанбыз. Сондықтан енді осы бір ұйымдастырып сол туралы еске алу хабарын жасап отырған сіздерге рахмет. Әдетте мысалы кез келген әйтеуір әншілер жаңадан шыға салғанда бір жыл болсын, үш ай болсын, бір соның 30 жас, 25 жасын дәріптеп жатып өзіміз енді түсіреміз, ток-шоулардан көрсетеміз, тірідей ол әлі жас әлі. Бірақ сондай журналистер жайлы шынында да тірі күнде сирек бағдарлама жасалады екен да, соған бүгін куә жетті. Өте өкінішті әрине. Не дейміз енді, қимаймыз, жылаймыз, қимаймыз. Бірақ жақсылығын айтуымыз керек деп есептеймін. Жалпы енді өздеріңіз де көріп отырсыздар, мына фотодан ақ бұл 5-ші жатақхана. Сіз жоқсыз ғой мынаның ішінде. Мен шақпақ рубашкалы жігіттермен түспейтінмін. Енді ол кезде әлі мен жоқпын. Бұл жағында бөлмеде тұратын қыздар, енді біз ана домбыраста отырған жігіт міне Ермек артыңызда отыр. Ол да бізбен араласып тұр аласыз. Анау қияқ мұртты домбыраста отырған сіз бе, Ереке? Иә, сол Ерекең. Жалпы енді біз Бейсекеңді қалай танимыз? Енді бірінші курс, жаңағы бәріміз абыр-сабыр, бір әйтеуір қазан айы екен, бір студенттерді қабылдау, бір ден студенті деген болушы еді ғой. Сондай кезде бір ұзын бойлы әйтеуір жігіт сол сырылып шығып, жаңағы сіз айтпақшы мектептен басталды, оның көшбасшылығы, лидерлігі деген сол жерде ол шыңдалды. Сөйтіп қыздар жігіттер, менің атым Бейсен, енді ол бізден 5-6 жас үлкен болды, себебі әскерге бардым деді. Мен әскердегі мен 5 жыл журналист болғым келді. Биыл 5-ші жыл мен оқуға түспесем, мен мүлдем басқа салаға кетуші едім. Мен 5-ші жыл келіп отырмын журналистикаға деген енді сондай бізде. Сөйтіп айтқан, сөйтіп енді биыл түстім деді. Сөйтіп сон бәріміз жаңа қараймыз енді.
ерекше енді біз бәріміз кішкене ұяламыз бір-бірімізден немесе әлі ашылмағанбыз. Сіздер мектеп бітіріп келгенсіздер. Біз иә, сол кезде бұл кісі жаңа бәрімізді топтап алып, жинап, өзіне қаратып, бірінші келгенде айтты, бірден неге екенін білмеймін, әскер бітіргені бар, жасы бар, басқасы бар, староста сайлаймыз деді, бәріміз ол кезде бір ауыздан келісіп едік, бірінші ұрыста. Еш қарсылық жоқ, бір ауыздан келістік. Оның үстіне өзге жігіттер міне ермекті көрдіңіздер, сол кезде осындай болған, әлі бойы өспеген, бесекең олардың жанында жаңа қияқ мұртты, бойызын көргені бар. Жақ қыздарға да кішкене сөйлейді. Бәрімізді кейін бір қалжыңдаушы еді. Мен курстағы Гүлмиралар ұстатпай кеткесін өмірде Гүлмирамды таптым деп жаңағы. Сол сияқты енді. Сөйтіп өзі Гүлмираларға ерекше болды сол кезден бастап. Гүлмираға сол кезден құмар еді. Иә, ерекше болды деп. Сондықтан енді сөйтіп әйтеуір бір жатақханаларда түсіп, сон бір күні бесен айтып болмайды бұлай. Біз бәріміз бір курста оқығасын, біз журналистерміз, жаңа біз студентпіз деген сөзді қатты бір миымызға құйып, кезіндегі студенттердің әңгімелерін айтып, осылай біз бәріміз бас қосып бір жиын өткізуіміз керек. Вечер, былайша айтқан кезде, бір жиын болады деді. Онымен жаңа жиынға апыр-топыр, білмеймін жігіттер, сіздер жинадыңыздар ма, жиналдыңыздар ма, әйтеуір бір әдемі ғып қыздарды шақырды. Біз жа барымызды кейіп, бақанымызды тағынып демекші, бір ең ұзын ана, ұзын бөлмелер болушы еді ғой, секционный, соның ішіне әйтеуір ұзын стол жайылған, әйтеуір сол жерге бәріміз жиылып жаңағы, сол жерде бесен өзін таныстырды, сөйтіп, бұдан былай біз бірімізбен, сол былай қарасаңыз оған ешкім өйтіп, жаса сен, айт, өйтіп, жина демейді мысалы. Бесен біздің бөлік бір президентіміз, сосын жаңағы қараймыз, бой түзейміз, бесенің айтқан ақылымен жүреміз. Сол кездің өзінде біз өзіміз әрқайсымыз... Ақыл айтқан жақсы көреді. Сол кезде әрқайсымыз 17-18-дегі жаңағы енді бір қалаға келіп, қызығына келіп жаңағы сондай бойжеткен болсақ та, бесенді көргенде біздің бір бауырымызды көргендей, әкеміз деп енді бір ағамызды көргенде жаңа бесен өтіп кетсін, содан кейін жаңа шығармын немесе бесен өтіп кетсін, енді қалаға келіп бір енді жаспыз ғой, мини қысқа кигіміз келеді жаңағы, енді бесен өтіп кетсін, содан кейін киермін немесе жаңа ақырын дискотекаға қашып бір енді ол сондай бір ағалық, мысалы ермекпен бірге баруымыз мүмкін дискотекаға қол ұстасып, а бесенмен баруға болмайды деген сияқты. Ерекесіз жасыңыз кіші ме еді сонда бесекеңнен? Жоқ, почти иә. А сонда қалай? Олар кішкене деген келіп түсті ғой енді. Одан кейін қалған жылдарда енді бесен бізбен екі курс оқыды. Одан кейін ол енді жаңағы семьясында үлкен дедіңіз, содан кейін бірден басқа да жағдайлар болды, отбасына сұрау керек деген. Сонымен ол заочныйға ауысты, иә, сыртқы оқуға. Бірақ соның ішінде мысалы қыздардың басын жеп қыздар, оны қай жақтан білетін білмейміз. Біз ол кезде Казгудың маңын жаңадан көріп жүргенбіз енді. Қыздар бүгін осына спектакль болады, мына жақта Әуезов атындағы театр бар, бітті, кешкі бәленшеде жиналып тұрыңдар, бәріміз 5:30-да кетеміз дейді. Шай көйлегімізді киеміз, жаңағы қолымыздан ұстаймыз. Сонымен жаңа бәрімізді троллейбусқа, 19-шы троллейбусқа салады да, жаңағы Космонавт Абайдан түсіреді, ары қаратай соны көреміз, бүгін мынандай спектакль дейді. Бір бесен бармай қалсақ болады, немесе ертең менің өзімнің сабағым бар, дайындаламын десек болады. Жоқ, бесен айтқаны заң. Ол заң емес, жаңағы бесенді сол кезде ол бәрімізді үйіріп, жаңағы әрі тәртіпке де, ойын сауыққа да, мерекеге де, білімге де, және мәдениетке де бізді ашып, танытып, құштар қылып, одан қайтқан кезде енді бәріміз троллейбусқа мініп топырлап жүрмейік, біз одан әсем Алматыны көрейік деп, жаңа бір Алматының әр гид, әр ұстаз, әр курстас, әр староста жүріңдер деп, сол кезде бүйтіп ана өзен бойымен жағалатып, қолымыздан ұстатқызып, әңгімемізді айтқызып, бәріміз топырлап, әйтеуір 11-де жатақхана жабылады деп, соған келген кезде өзі де бесеннің уақытымен болатын. Студенттік күндеріміз, тізбегіміз сол бесеннің қалай күн тізбесін қалыптастырады. Келесі жексенбі ұмытпаңдар, тауға бару бәріміз дейді. Солай қаламаймын немесе бір жаққа мен баруым керек деп ойлап отырсаң да, бірақ бесеннің жаңағы өз студенттік күн тізбесі деймін ғой енді, старостаның сондай болатын. Ақындығы бір жерде қыздарға кішкене қырындау. Қырындау дейміз қалай енді, ол да жігіт болды ғой демекші. Енді бір әдемі сөйлеп, әдемі жүріп, жаңағы шақпақ көйлек болса да бізге ол бір әдемі шықпай сымдастың болып көрінетін. Сонсын театрға да келіп, бүйтіп жөндеп алып, сабаққа да келіп, бір сөмкесін ұстап алып, таңертең жаңағы біреуімізді көріп қалса, қыз ұл бұлар деген бойжеткен демей, жүріңдер тез тез алдыма түсіңдер, жаңағы барамыз деп, сол кезде енді бар ойы жаңағы бар қазақтың баласы білім жинасын, бар қазақтың баласы оқысын білсін, жаңа өзі айтып кетті ғой, білмеген ұят, білгеніңді үйрету керек деп. Енді сол кезде бойында жаңағы бала кезден болса, оны тура бір әрі өз арманына жетіп отыр, сол кезде сол арманына бір нағыз ана біз бесекеңмен бір өзінің дегеніне жетіп, арманына құлаштап сезіну, оған да бір мотивация болды ма екен, армандар орындалады, ең бастысы мақсат қойсаң деген жеріне біз кез болдық. Сөйтіп ары қаратай сондай бір
тек қана әдемі, лидерлік, көшбасшы, ешқандай бір жаңағы қулығы жоқ, немесе бір бұзақылығы жоқ, тентектігі жоқ, ондай бесен емес. Күндізгі бөлімде сонда 2 жыл оқыды, е? 2 жыл оқыды. Содан кейін сыртқа ауыстым. Мына Ерекең жақын досы болды, сол екеуі бірге қол ұстасып. Ал Ереке, ары қарай сіз айтыңыз енді. Сырттай бірге оқыдыңыз ба сонда сіз? Не Гүлекең айтып кетті. Бұлар енді жаңадан 10-ды бітіріп келген қыздар ғой. А біз екеуміз армияны бітіріп, армиядан кейін тағы бір жыл жұмыс істеп, содан кейін ана оқуға түскенбіз. Ең алғаш кіре салып, жаңағы 5-ші жатақханаға барып, нені алдық? Бөлмені алдық. Барып бірінші кірсем, бір 305-ші бөлме екен, ең шеткі. Аяқтың іздері. Әндер ешкім кірмейді екен, разборка болатын жер болу керек. Бізге дейінгі. Кіріп аң-таң болып тұрсам, бейсен келді, ұзын бойлы. Сөрт танысты кім? Осында осы бөлмені алдым. Маған досын берді. Екем сөрт танысып, қай жылғысың? 72, мен де 71. Құрдас болдық деп. Одан дәуренімміз келді. Ол да жас бала енді. Не істейміз етті барып? Неден барып? Лақтердан барып? Кіші бабыра алдық. Кеп стенан бәрін ана аяқтың іздерін кетіріп жуып қойдық. Сөйді сөйтіп тұрдық, Бейсекең енді асыл адам ғой. Жүрфакта оқығандардың төңірегін түгел қарап жүрді ғой. Үлкеніне, кішісіне араласты. Сенің көйін ана. Бұл кісі жұмыс істеді ғой спорт газетінде. Ей, жазсаңыз қолыңнан келеді ғой дейді. Мен бір заметке шұқып бірден жазып қоямын. Ары қарай өзің өңдеші деп. Өңдеп әйтеуір шығарып қояды заметті. Одан кейін Бейсекеңнің бір сіздерге осы курстастарына арнап бір қалдырған ағайын туыстарына, соның ішінде сіздер де барсыздар, бір жазба қалдырған екен, оқиықшы. 6 жылым арпалыспен өтіпті. Аптасына бір хабар жасаудың өз оңай еместігін телеарнаның айналасында жүрген адамдар жақсы біледі. Ал 4-5 хабар дегеніңіз бұл денеге де, жүйкеге де ауыр салмақ. Оның үстіне қиын тағдырлар туралы қиналмай айту жүрегі бар адамға мүмкін емес деп. Осы жаңа хабар жүргізіп жүрген кезде жазғаны ғой. Әуелде жазып едім ғой. Ары қарай да осылай жалғастыруға беруге болар еді. Бірақ өзгерудің қажеттілігін, басқа да маңызды дүниелерге түрен салудың керектігін түйсіндік. Содан кейін осы аптада өздеріңіз куә болған өзгерістерге бет бұрдық. Негізі менің жазбағым жаңалықтар туралы айту емес, ол туралы айтылып жатыр. Ақталу мен шағымдану үшін де емес, ол менің қолымнан келмейді. Неге екенін білмеймін, кешірім сұрағым келді дейді. Қарбаласпен жүріп талай жақын адамның, достардың, туыстардың, таныстардың көңілін қалдырдым дейді. Қуанышына бара алмадым, қайғыда қасында бола алмадым, тіпті туған күндерінде қанша адамға телефонда шалмадым. Қазір ойлап отырсам, соның бәрінде өзімді жұмыстан қол босамай жатыр ғой деп ақтап алыппын. Көңіл дейтін өте нәзік. Адам деген өте қымбат, өмір деген өте қысқа дүние екенін ұмыта жаздаппын, кешіріңіздер дейді. Осындай үнемі Бейсекең қашанда жанындағы адамдарын қолпаштап, соны демеп, өзін үнемі содан төмен ұстайтын еді ғой. Енді сөйтіп жарайды, қайтып оралайық Бейсекең. Сонымен сырттай оқуын аяқтап, сізде бөлек салаға Бейсекең өзінің отбасылық жағдайымен кетті ғой. Бейсекең кейінде хабарласып тұрдық. Мен әйтеуір сол орынға кеттім. Бейсекең үйленді. Мен үйленгенде Бейсекең жанымда жүрді Көктөбеге. Ол кезде әлгі такси макси дегенде жоқ. Ана теңге жаңа шыққан, ақша жоқ кез. Жаяу шыққанбыз. Әйелімді жетектеп. Бейсекең шығып. Тіпті мына қызықты қараңыз. Елдің бәрі ойлайды ғой. Бейсекең бірден сол университетті бітіргеннен кейін топ етіп телевидениеге келе қалды. Жаңа мысалы айтылып та жатыр. Рахат 31, басқа да хабар деген сияқты арналарда. Бірақ көпшілігі білмейді сол Бейсекеңнің, жаңа бір сөзіңізді айтып кеттіңіз. Алғашқы осы журналистикаға жасалған қадам ол спорт газет еді. Мінекей бүгін арамызда осы өміріміздің журналисі Әміре ағамыз. Рахмет, жақсы. Иә. Сіз ең бірінші сол Бейсекеңді газетке келген кезде көрдіңіз бе? Енді Бейсекең мен спорт газетіне келгенде енді жаңағы мына телевидениеге ауысайын деп жатыр екен. Бірақ әлі кетіп үлгермеген. Күнде күнара кетіп тұратын. Күнара келеді.
Айткан анжерде несі бағасы бар, бас редактор ұстазы Сайын ағасы бар. Алматыда ғой. Алматыда ғой, Алматыда иә. Мені несі бағамыз, несі бағамыз екеміз бір ауылда ғой, зорлап алып барды, мен бармаймын, айналайын, мен спортшы бейім. Бірақ енді адамдардан қашып кететін, жүгіретіндігім бар деймін ғой. Сонда барғанда Бейсенжанмен таныстық, күнара келеді, мақалаларын алып келеді, түзетеміз, қараймыз, саламыз, кәдімгі туған ініміз деп болып кетті. Сайын ағаның енді Сайын ағаны әкем дейтін, Сайын аға балам дейтін. Содан күндерде бір күн осы Гүлмира, жаңа мына Гүлмира емес, ана Гүлмира, үйдегі Гүлмира студент екен Иниязда, неміс тіл факультетінде оқиды екен. Келді, онда мен отырғанмын. Несіп, неде жүрген, Кореяда бір жарыста жүрген. Содан аға мен соңғы курста оқушым, жұмыс қалсаңыздар, корректорға мен жарап тұрмын, орыс тілін білемін деді. Гүлмира бір еліктің лағындай. Бала сүйкімді, жарай дайналайын деп, оның Несіп келді, екі күннен кейін Несіпке мақтап-мақтап Сайын аға екеуміз Гүлмираны алдырдық қой. Содан кейін Бейсенжан келді, жұмыс қалдырдық, полставкаға Бейсен келді, Бейсенге келді таныстырдық. Содан бастап Бейсен күнде келетін болды редакцияға. Содан ғой. Алдында күнара еттіңіз. Иә, бұрын күнара кеп тұратын. Содан ғой, анада бір жазбасын оқып қалдым. Мен болашақ келіншегім артынан 6 ай жүгірдім. 6 ай көнбей қалды, қойды деп. Сол 6 ай жүгірді Бейсенжан. Күнде келеді, күнде Гүлмиркені алып кетеді. 6 айдан кейін үйлендірдік. Осы мына жігіттердің ауылына алып бардық, жаңағы Қызылжарға. Сайын аға бар, Несіп бар, біз ұжымымызбен бардық, енді бізден кеткенмен бәрібір біздің ортамызда жүр ғой. Біздің таныстырған қызымызды алып отыр. Тойға бардық, ауыл деген енді алтын бесік қой, халық деген қара құрым, ауылдың тойын білесіздер, анау мал құралып бітпейінше. Талатқа ол кезде. Талатқа, иә, бітпейді ол. Жігіттер қатысқа шығар, білесі шығар. Сонда бір қызықты айтайын деп отырмын. Бір кезде Бейсенжан жүгіріп кепті, той кәдімгідей басталайын деп жатыр. Аға, ана бетешір айтатын жігіт жоқ болып кетті дейді. Қалай жоқ болып кетті? Білмеймін, мана келген жоқ дейді. Енді аға, енді сіз бет ашып берсеңіз. Ей жаным, мен бетешір сөзін білмеймін ғой, енді ән саласыңды біледі. Енді аға, сіздің ән саласы ғой, ақынсыз ғой, келтіресі ғой дейді. Содан домбыраны алып үйтіп-бүйтіп бұрқырап тұрып бетешір айтып шыққан балалар. Халық сол жолды қатты қол шапалақтан дұрыс айттым ғой деймін. Болдың ба тойда? Иә. Сөйтіп сөйткен Бейсенжан ғой. Бейсенжан жалпы тынысы кем, табиғатында ерекше жаратылған азамат қой. Атасының баласы болған жоқ, адамның баласы болды, ұлттың ұстынын келтірді, шын мәнінде ұлттың ұлттық перзенті бола білді, соның жаңағы бір сөзінде қандай. Анау кешегі мұқағайлар сияқты бұл болашағын біліп бажайлап бәрін ретке қойып кеткен ғой. Адамның адамдығы, өлшемі адамдық, ол өлгенде білінеді дейді. Шынында да қайтыс болғанда елбасымыз ұлт көсемінен бастап, Нұрсұлтан Әбішұлынан бастап, президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы көңіл айтып жатыр. Бүкіл алаш жұрты көз жасын тия алмады. Бұдан асқан адамға бақыт жоқ деп есептеймін. Міне рухани тұрғыдан алғанда әр қазақ менің жалғызым деп Бейсенжан бүкіл өмірін арнады. Орыстар айтады, искусство требует жертв дейді. Қазақшаласақ, өнер жан қиюды қажет етеді дей ма? Міне сол елімнің бір бір тамшы, бір жаңағы мөлдір тамшысына айналсам деп, бір жыртығына жамау болсам деп жүріп жаның қиды ғой. Мұндай перзентті ұлт болып жоқтау, ұлт болып келешекте еске алу, ол қазақ үшін керек. Қазақтың менталитеті үшін, қазақтың қазақ болып қалу үшін керек. Өйткені Бейсендей ардақ азаматтар күнде туа бермейді. Бейсендей азамат болу үшін ол табиғатынан солай жаратылу керек. Жас болса да бас бола білді. Біздің өзімізге ақыл кеңес айтатын. Облыстың басшыларының әлгі официальный болмаса да кеңесшісі болатын. Облыстың басшыларына әдетте журналистер болсын, басқалар болсын жақындауға тырысушы еді ғой. А бізде керісінше, жас болса да сол Бейсенмен ақылдасуға, Бейсенмен түйткілді шаруалардың тетігін табуға, күрмеуін шешуге ұмтылатын, ол нені білдірейді? Ақылды ол жас талғамайды, ақылдылық бас талғайды ғайдылар. Міне осы тұрғыдан келгенде, Бейсеннің қазақи болмаса,
Бейсеннің журналистикадағы, қоғам қайраткер ретіндегі өмірдегі, жалпы мына отбасындағы, ортасындағы жүріп өткен жолы, ол екінің бірі қайталай бермейтін жарқын жол, ерекше жол. Ол шын мәніндегі ұлттың перзенті ғой. Қазір айтқаныңыз спорт. Елдің бәрі шынды айтқанда Бейсекеңді телевизионшы ретінде қабылдайды ғой, енді газетші таза спорттан шықты ғой. Бір бірінші курста мен енді негізі газетші болған мен радио кафедрасында оқыдым да. Иә. Сөйт практиканы радиодан өтеміз ғой. Бірінші курста мен радиоға сол Бақыт Досым дейді марқұм болып кетті, сол кісіге практикадан өтуге барып едім. Несіп Жүнісбаевтан сұхбат алуға жіберді. Сөйтіп мен жаңа дәуірге келсем, сол дәуірде осы бас редактор Несіп аға, орынбасары біздің Әмір аға, Сайын аға бар екен, жағы Амангелді Сейітханов бар екен, ана кім Әлбек Байшуленов қазір Қызылордадағы. Сол барлық бір жағы бір мереке болып отыр екен. Озон бір не жағы Гүлмира айтқандай ұзын стол, сол төрде Несаған отыр, жанында Әбекең отыр, бүйтіп кеп қалдым мен. Сол бүйтіп қаратты естім, кім дастарханды үйіріп басқарып отыр екен Бейсекең өстіп жаңағы. Сол бүйтіп батыр де жай деп бүйтіп келді, соны айтып мен Несағанға сұхбатқа келіп едім осылай деп. Сол жерде тұрып барып жаңағы Несағаңды алып келіп дастарханның үстінен жаңағы бір 10-15 минут сұхбатты бергізіп жанында тұрғызып қайтадан алып төрге апарып отырғызып мен кеттім. Сөйтіп спорт қайнап жатқан қазақ журналистикасының ең бір көне басылымы ғой. Сол басылымның үлкен үлкен даңғайыр азаматтар жа Сайын ағалары марқұм қалды. Сайын ағалы. Пятибратов деген орыс. Пятибратов деген чемпион мысалы. Анатолий ағамыз болды мықты. Әмір ағалар соны ғой. Бәрі өздері де спортсмен жігіттер ғой. Бейсекең де, Әбекең де бәрі. Несікең де қазір Несікең намысты құрып сөйтіп сондай болып жатқан ғой. Рахмет жаны. Спорт мықты болды. Жаңа Жанарбек бауырым айтты ғой, Бейсенмен бірге қазақ журналистикасының, тележурналистикасының бір дәуірі өтіп кетті деп. Жаным тек қана қазақ журналистикасының емес, қазақтың азаматтығының, қазақтың тазалығының, қазақтың адами болмысының бір дәуірі өтіп кетті деп мен есептеймін. Ол солай болуы керек етті. Кешегі Пушкиндер, анау Есениндер, өзіміздің Мұқағалилар, Жұмекендер, Жұматайлар осы Бейсеннің жасында өмірден өтіп кетті. Неге? Өйткені мынау елім деп, жұртым деп соққан жүрек ол көпке шыдатпайды, адамды жандырып жібереді. Мынау жаңа Әмір ағамыз айтып жатыр ғой, Бейсекеңнің кіші де үлкен де ақыл сұрап, сол Бейсекеңнің кеңесін үнемі соған бір мұқтаж болып тұратын сияқты болатын. Енді Бейсекеңнің кабинеті осы Жетісу арнасында мен отырам, мына жағында енді Бейсекең өтетін адамдар үнемі менің есігім алдынан өтеді. Сонда айына бір мәрте, екі мәрте міндетті түрде Бейсекеңе Әлімғазы атамыз өтеді ғой, бүйтіп. Бейсекең орындамай, бала. Алатау көшіп. Иә. Келет, кірет. Сол білмеймін енді. Әдетте кішілер кіші өзі барып ақсақалға барып сәлемін беріп, сол қонақ болып кетуші еді. Бұл кісі өзі келетін. Жаңағы қалдықорғанның ана бір шетінде тұрса да әжер келіп кетеді. Сонда не әңгіме айтасыздар аға? Айтқанда сол Айтуғоңға барамыз, жерде түсеміз, әкеп салам, алып барам, әкеп салам деп бір 3-4 рет Айтуғоңға бардым. 3-4 рет. Сонген Абдуәли деген інім бар. Иә. Сонген айттым, Бейсене, сен шаршап жүрсің ғой енді. Мында келесің, үйге барасың, мында әбіне Абдуәлиға айтып қой, Абдуәли керек кезде Абдуәли алып келеді, екеуміз бірге келіп жүрейік дедім. Сонген Абдуәли екеуміз барамыз, оны шақырса мен алып барады, мен шақырса мен оны алып барам. Сөйтіп жүрдік. Бейсененің бұл енді 100 жылда бір туған азаматтар ғой, 100 жылда бір үлгі өнеге қазақ халқына. Шәкен аға екеуі өнерге, қазаққа деген ішкен асын жерге қоятын азаматтар. Ой, бәрекелді. Рахмет. Ондай азаматтар ғой. Мынау енді Бейсекең расымен де қазір біліп жатырмыз ғой, әлгі биік таудың жанында жүріп биіктігін аңғармайды екенбіз. Енді қазір міне әркім өзінің естелігін айтып жатқан кезде Бейсекеңнің былай түгелдей болмыс бітімі айқындала бастады. Бейсекеңнің өзінің бір мына жан әлеміне деген бір ойы бар еді. Соны экраннан көрейікші. Әр адамның өз әлемі болу керек.
Ол әлем даңғаза дүниенің дүрмегінен шаршағанда, немесе көңілдің қанаты талғанда, тіпті кейде алып ұшып армандарға ұмтылған сәтте жасырын барып тығылып қалатын құпия әлем. Сол әлемде жаның рахаттанып, жүрек тынышталады. Енді мінекей қараңыздар, сол санаға сәуле құйып, жаныңды нұрмен толтыратын бір жып-жылы әлем деп өз айтып тұрды. Сол Бейсекеңді бауыраған қандай әлем деп кейде біз ойлаймыз да. Соны біз экраннан көрейікші тағы да. Міне, қараңыздар. Мынау жаңа қолына таяқ алып алып, өзінің ұстазымен жаттығу жасап жүрген Бейсекең. Тағы бір қырын көріп отырмыз, е? Бейсен және айкидо деген түсінік. Енді бүгін хабарымызға сол Бейсекеңмен талай жыл осы айкидо өнерінде бауыры болып жүрген, досы болып жүрген Ерекен келіп отыр. Ереке, бұл Бейсекеңнің алдында біз естейтін біз каратеге қатысыпты деп. Айкидоға қай жылы келді сонда? Мен таңғалып отырмын шында да. Қаншама адамның жүрегін сыйдыра білген деп. Қаншама адамды аялай білген деп. Жомарт деген досымды алып алып, айкидо деген өнер бар екен сонда барып көрейікші деп. 2000 жылы сон табалдырығын аттадық. Сонда келген кезде бұны айтып отырғаным, айкидоға негізінен кей орыстар барады екен. Қазақтың қаракөз балалары оны көп түсіне бермейді. Сондықтан енді біз алғашқылар бол кірдік қой деп жаңа дөзі дейді. Татамидің табалдырын аттасақ, қарасақ, қаракөз сұңғақ бойлы бала жүр. Жасырақ енді арамыз 1-4 жас болар. Менен енді Бейсекең әкеміздің арамыз 3-4 жас болды, мен үлкенірек болдым. Содан енді Бейсекеңнің қимылына қарап, мен сол бастан-ақ байқадым, тәжірибесі мол. Бізге қарағанда үнемі ұстаздың жанында жүреді. Соған қарағанда ойладым, ай, мына бауырымыздың өнері биік екен деп, шеберлігі бар демек деп, біраз жыл айналысқан екен деп. Оны кейін ғана білдім. Сөйтсе, Бейсекең КазГУ-да оқып жүрген кезінде, жаңа мына сіздермен 96 жылдың аяғынан бастап, ол көп нәрсені айтпаған шығар мүмкін. Сол кезден бастап, ол кезде жаңа Олег Валерьевич бар, біздің қазіргі аға жаттықтырушы осы федерацияда. Сол кісілер бар, солардың дозасында айналып жүрген екен. Демек, ол артында 3-4 жылдық тәжірибесі бар. Сондықтан мен енді Бейсекең сол кезде үлгі бола алды бізге. Сол кездің кіші болса да, кіші болса да үлгі бола алды. 2000 жылы енді 2001 жылы алғашқы болып біздің ұстазымыз Қазақстанға сол кездегі енді бір кішкене түсініктеме беріп кетейін. Негізі айкидо деген ол жауынгерлік өнер. Біздің қазақтың болмысына жақындығы бұнда енді ол жаңғыз немен ғана күресу емес, төбелесу. Бұнда қарсыластың энергиясын пайдаланып өзіне қарсы жұмсау. Одан кейін мінекей қару-жарақпен не бар тағы әдістері бар. Мына Бейсекең жұмыс істеп жатқан дзё дейді, ол енді біздің қазақтың бес қаруының бірі, найзаның кішкентай қысқа түрі ғой. Сонан кейін қылыш бар, бөкен дейді, пышақ бар, танта дейді. Бейсекең осының бәрін өте шебер игеріп алған екен. Содан 2001 жылы біздің Қазақстанға алғаш болып, біздің осы күнге дейін қазір біздің куратор болып жүр Крис Муни деген ұстазымыз келеді Англиядан. Оны біздің осы айкидоның өзі екіге бөлінеді, айкикай, биранкай деп. Сол биранкайдың негізін қалаушы Чиба Сенсей деген үлкен ұстаз, сол кісі жібереді Қазақстанға. Азияда осы айкидоны биранкайды дамытасың деп. Сонда Бейсекең екеміз алғашқы болып сол семинарға қатысамыз. Сол қатысқаннан кейін бір жыл сонда арамыз, бір жыл араласқан екеміз. Араласқанда да қатты араласпадық, жас болдық па, ол заман басқа ғой. Сол 2001 жылдан кейін Бейсекең екеміз 10 жылдай бір-бірімізді көрмей кетеміз.
тағдырдың енді жазғаны шығар. Мен мүлде тастап кетем айкидоны. Бейсекенді көрмеймін. 2011 жылы, 13 жылы мен бұрынғы бірге болған анда отырған жігіттер бар. Сол жігіттерді, ұстаздарды кездестіремін. Сөйтсем, олар біздің бұрынғы ұстазымыз айкидодан кетіп қалып тұр. Бұрынғы бірге болған балалар өздері ұстаздық шәкірттерін жинап мектептер ашып апты. Сол келісіп, содан 2011 жылы жаңа Крис Муни сенсейді қайтадан шақырамыз біз Еуропадан. Сол кезде қарасаңыз, Крис Муни сенсей де 10 жыл болмапты Қазақстанда. Бейсекең де бір 9 жылдай айкидомен айналыспаған екен. 2011 жылы 10 жылдан кейін кездесеміз ғой бәріміз қайтадан. Кездесеміз де содан бастап Крис Муни сенсей Бейсекең танып қояды. 10 жыл бұрын көрген адам, ол кісі уже 60-қа келіп қалған жасы. Бейсекенді көріп, Бейсекенің өнеріне сол кезде тәнті болған ол кісі алғаш көргенде. Бірден таниды, Бейсекенді мен де таниды, бірақ Бейсекенің өнері жоғары болған бәрібірде. Содан сол семинарда 2011 жылы Бейсекең мінекей мына қарумен жұмыс істеп отыр ғой. Әбден семинар біткеннен кейін Бейсекеңе бүкіл жаңа өзіміздің шәкірттердің ұстаздардың көзінше бірінші данды беріп жібереді. Өйткені оның соншама деген біріншіден деген жаңағы спорт шебері дегеннен де жоғары ма? Солай, солай. Спорт халықаралық деңгейдегі спорт шебері бізде ол біріншіданды енді қара белбеу дейді ғой. Оны тек қана Хомбо-додзо дейді Японияда орталық. Содан келген шихандар ғана беріледі. Шихан дегеніміз ол үлкен ұстаз. Енді профессор деген сияқты. Ол біздің Крис Муни сенсей сол кезде 6-шы дан болған. Сол кісі өз мойнына алып, кім Бейсекеңнің тәжірибесін көріп, қазақтың, өзіміздің қара көздердің ішінен сол 2000 жылдан бастап жаңа Бейсекең 96 жылдан бері айналысып жүрген жаңағы еңбегінің бәрі еленіп, содан бірінші арамыздан біздің өзіміздің қара көздердің ішінен Бейсекең бірінші данды алады. Енді ол мәселе ол одан да бұрын алушы еді, егер ол тастап кетпесе. Мұны айтайын деп отырған. Ереке, сөзіңізді бөлейін. Мына осы жаңа бір сөзіңізді айтып қалдыңыз. Айкидо деген ол спорт емес, ол философия деген бір ойларыңызды айтып қалдыңыз. Бейсекең өзі де солай айтып қалып еді. Біз енді анда-мында сол айкидо туралы әңгіме айтқан кезде ол философия дейді. Сол айкидоның мына Бейсекеңнің бір мінез құлқына, өзінің мына өмірдегі іс-әрекетіне бір ықпал болды ма? Енді мен ойлаймын, расында да айкидода негізі медитация деген бар бізде. Медитация дегеніміз енді адам баласының бойында қасиет көп қой. Көп адамдар дүниеден өзінің бойында қасиеттерін аша алмай кетеді де мысалы. Бейсекең соны аша білді ма деймін өзінің бойындағы біраз қасиеттерді. Себебі медитацияда отырудың өзі әркімнің қолынан келмейтін. Өйткені ол біреу жарты сағат отырады, біреу бір сағат отырады. Бейсекең сол медитацияны өте жоғары деңгейде шеберлікпен жасайтын да. 2012-ден бастап біз федерация құруды қолға алдық та Бейсекеңмен бірге жүріп. Федерацияны құрдық та, 2 жыл бойы біз Алматыда өткізіп жүрдік жаңағы. Шетелден қонақтар келеді, семинарлар. 14 жылдан бастап Бейсекеңнің айтуымен Текелі қаласын таңдадық. Содан бастап мінекей Текелі қаласы жылына бір рет біз бүкіл Россия, Европа жан жақтан келетін жаңағы шәкірттерді, қонақтарды сол жақта күтіп аламыз. Оны осы жақтың әкімшілігі, Текелінің әкімшілігі, онан кейін даже мына дәстүрлі өнердегі Бейсекеңнің шәкірттері бар. Олар бәрі басы қасында жүріп, осы айтуға оңайдың біраз інішектері бар жаңағы. Бәрі басы қасында жүріп, жылына бір рет міндетті түрде 14 жылдан бастап Текелі қаласында күтіп аламыз қонақтарды. Сонда айтайын деген ең басты мәселе Бейсекең спортпен қатар қазақтың дәстүрін, жаңа ұлттық тағамдарын, жаңа өнерін, соның бәрін қатар алып жүретін. Жаңағы шетелдік қонақтар соны көріп, бізде бір сол спортпен айналып жүргендердің ішінде де журналист бір бала бар екен. Ол Англияда тұра ма, Хорватия тұра ма. Сол бала бірінші Европада жазыпты, бір үлкен журналға, белгілі бір журналға жазыпты. Мен Қазақстан деген мемлекетте болдым, осындай семинарға қатыстым, керемет халық екен деп. Қонақ жайлығы туралы жазып біздің жаңағы. Мынау енді Ереке, шын мәнінде Бейсекең өз ерекше жан, жаңа барлығыңыз айтып отырсыздар, бала кезінен бастап, ал енді кейінгі жылдардағы мына өмірдегі белсенділігін қарасаң,
bir mezitte bir neşe jerde jürgendey äsir kaldırat da misalga. Mına sportka jakındığı öz aldına ya. Endi mına äsiresi ulttuk sportka janaşırlığın keyingi mına Kazakstan barısının basagasında jürgendeyin bärimiz jaksı bilemiz. Mineki aramızda Ruslan bawırımız otur. Ruslan sağan osu Beysen ağan jankör bolgan bilesin be? Tipti senin jaña jekpe-jekke çıkkan kezde kaltasından bästige deken. Osu Ruslan jeñip çıkat, osu Ruslanğa bästigem dep. Onu estidin be? Ya, rine. Ol jaña Kazakstan barısının altında biz ösüp jaña jürgizüde dayındalıp jüret. Sol kezde kezesip qalam, sol kezde Kazakstan şakıratta саған тығып қойдым дейді. Біз ана енді ояқта комментаторлар бар, жаңағы осы операторлар бар, бәрі келіседі екен де, мен осыны аламын, мен осыны аламын деп бөліп-бөліп алады екен. Сол кезде ей, батыр, өзі батыр деп сөйлейтін еді ғой. Ей, батыр, сен жеңу керексің. Давай саған тығып қойдым деп қояды. Сен енді оның өзі бір іштей не ғой, рух қой. Мақтадың ғой, біраз. Иә, мақтан, өзің сол жақта шығасың, Қазақстан барысында. Енді Аллаға шүкір осы ерекше өзде бүтіп шақырған кезде алдарыңызда Руслан Абдразақов деген кезде ана Абдразақовты созып кәдімгі үлкен қылып айтатын да сол кезде де өзің бір шығып келе жатқан кезде сезінесің сол арқаланасың кезде. Осы енді Бейсен ағаның айтатын жерлері көп. Оны осы Қазақстан барысында соңғы осы 2019-да осы үшінші орын алдық. Сонда да бір іштей әй әттең әттең деп анау Айбек Нұғымаров бауырымызбен күресіп жатқан кезде де шыққаннан кейін айтып жатыр ғой енді сондайларын. Енді жеңіп жатыр. Иә. Е, оның бәрі осы енді қазір осы Жетісу өңіріне ауыстым. Осыған дейін Алматы облысында күрестім, Қызылорда облысында күрестім, Алматы қаласында күресіп, міне қазір Жетісу өңіріне ауысып, осы Бейсен ағаның бір арманын орындап, өзімнің де арманымды орындап Қазақстан барысын жеңсем деп ойлаймын. Руслан әкеміз таныстырған Бейсекең болатын. Кербұлақ ауданының 40 жылдығында мен Алматыдамын. Сонда осы өңірден шыққан жігіттердің, жетісудық жігіттердің барлығын Бейсекең жаққа Кербұлаққа шақыртты. Жаңа Руслан әкемізді таныстырып, Руслан әкем суретке түсті құшақтасып. Мен артынан кейін бір желіге салдым. Үйсем мейл жазып қойып жаңа. Қайсысын күреске түсейін деп отырсыңдар деп. Қазақстан барысы мен деп қойғансың. Сонда Бейсекең Русланды жақсы көргендігі кейін кездерде бір бармай бір екеуіне бармады ғой мысалы мақсаттар жіберіп жас балалар жіберіп сол кезде осы жерден екеуміз телевизордан отырып Руслан үшін жанкүйер болатынбыз. Айғайлап стөл тоқпақтап кәдімгідей кабинетіне кіріп алып көреміз жаңағы Бейсекеңнің Қазақстан барысын. Жаңа арманың орындасын бауырым. Рахмет. Мынау енді жаңа айтып отырмын ғой, таң қалып отырмыз ғой, сол Бейсекең бір мезетте осы барлығына қалай үлгереді деп. Сол қам қуыт тірліктің ішінде жүріп, бұл Бейсекеңнің би өнеріне де жақын болғанын көпшілік білмейді. Соның куәсі мына арамызда отырған Мәрлен досы. Ал, мәке, микрофонды ал. 2010 жылы қараша айынан өзім биге қатысуды өзім шештім де, себебі ана тойларға барасың ғой, жап-жас әдемі қыздар вальске шақырады, соны шығасың, ал енді вальсерт ете аласың сол, ой мен вальсерт ете алмаймын десе бір жексұрын сияқты болып көрінді. Сосын тұрдым да жаңа бізде Гүлмира Дүбекқызы деген хореографтың Шағала деген ансамблі болатын. Сол кісіге айттым, давайте біз 5-6 жігітмен табайын, қаншадан бір 5000 теңгеден беріп тұрайық, аптасына екі рет бізге вальс беруді үйретші дедім. Келісті. Сосын жаңа Бейсекеңіз оны, Бейсеке, вальс билеу білесің бе десем, жоқ білмеймін дейді. Мен осылай жалдап қойдым, давай қатысайық дейді. Өй, жақсы болды ғой деп. Вторник, четверг, 8-де келеміз, кәдімгідей, как бағынамыз. Сосын бәріміз биге қатыстық, бір біріміздің аяғымызға, өзіміздің аяғымызға өзіміз шалынып құлап жүрміз, вальс билей алмаймыз. Сосын бір 4-5 сабақтан кейін ба уже үйрендік кәдімгідей вальсировать етіп. 29 сәуір халықаралық би күні, соған жақындағанда өзіміз бір отчетный өзіміздің үйренгенімізді
кәдімгі экзамен сияқты табыстадық жаңа хореографтың алдында. Сонда Бейсекең бәрімізден ең жақсы вальс билеп шыққан Бейсекең болды. Бәрекелді. Рахмет, мәке. Бейсекең енді қай салада болмасын көп адаммен араласты. Соның ішінде мына өнер адамдарымен өте тығыз байланыста болды. Әсіресе мына әншілердің ішінен Сәкең мен Мадинаны қатты ерекше бір құрметтеп хаттар араласты ғой. Енді әлгінен бері спортын айтып отырмыз, биін айтып отырмыз. Әнге қалай еді Бейсекең? Адамның бір кейбір сәттері есте қалады ғой. Ол күнде қасында жүрсең де бір сәттер есіңде қалады. Соның бірі ең алғаш осы Бейсекеңмен танысқан кезде шыны керек мен көп араласпағам. Оқсы мен білет білмейді білмеймін. Бір сөмкіға шақырды айтуға оңайға. Содан біткеннен кейін екем сөйлесіп тұрып ассалаумағалейкум деп сол жерде қол алысып жаңа сөйлестік. Сол кездегі айтқан бірінші сөз. Ей Саят, ей, сен білесің бос, біздің үйдегі жеңгең сені жақсы көреді деді. Осы сөз мен құлағымда қалып қойды. Ол сенің өнерің жақсы көреді, өзіңдекін деп қалма деп қалжыңдап күлді. Сол мен ойладым, расымен де шындығын айтқан шығар, мүмкін жеңгеміздің жақсы көрген шығар, өнерді жақсы көрген шығар. Ол оқсын ғана емес, Бейсекеңнің де өнерді сүйгені шығар. Дүниеден озғаннан кейін бір жолда кетіп бара жатып, асығып бара жатып, жолда бір үлкен тастың жатқанын көрдім шетінде. Енді сәл шет керек, бұл алыс жолда жүрген камазистердің қойып кететін әдеті. Асығып өтіп кеттім де сол кезде Бейсекең еске түсті. Ойпырмай жаңа Бейсен болғанда мүмкін тоқтап ана тасты алып тастар еді ғой. Ол да бір жақсылық қой. Асықса да тоқтап алып тастар еді. Бейсекеңнің жақсылығын еске алдым. Ол шыны керек жақсының жақсылығын еске алу әр адамның парызы. Содан таппай қалдым. Сонда сұрадым, оқысы қайда екен, хабарсыз бір екі рет телефон қоңырау шалдым. Алмады, өшіп тұрды. Сосын Серге ағаларымызбен хабарластым. Сен іздеп жатыр, бір барып сәлем беріп қайтасың ау деп. Әдетте ауырған адам өзі көп адамды көргісі келмейді, араласқысы келмеуі де мүмкін. Бірақ сол іздегеніне өзім іштей қуандым. Мүмкін жақсы адамның жүрегінен орын алған шығармын деген менің ішімде бір ойлар болды. Сосын Бейсекеңмен сөйлестім. Бейсекең екеуміз тіл табысып, амандасып, қуанып. Сол кезде Бейсекең маған айтты: «Мен сен үшін қуанамын» деген сөзі менің ішімде қалды. Ол өзіміздің ішіміздегі бір қуаныштар. Сосын сол кезде шыны керек қой, Бейсекеңнің мен сондай жағдайға түсіп кеткенін көрмегем. Соны көрген кезде көзіме де жас келді. Бірақ Бейсекеңнің сондағы айтқан сөзі, ол ешқашан қажымайтын адам ғой. Ой, айтты. Мен тұрам. Тұрғаннан кейін екеуміз бір арқа жарқа болып отыр, шай ішейікші. Баяғы етіңді асып жейікші бір. Барайыншы сенің үйіңе деді. Болды Бейсеке, тұрғаннан кейін өзіміз отырып бір ет асып жеп, арқа жарқа болып әңгімелесіп шай ішейікші деп сол жерде шыны керек қимай қоштастық. Біз жақсы адам дүниеден озбайтын сияқты көрдіміз. Бірақ жақсы адам дүниеден озғанын көрген кезде шыны керек жан жағымызға қарадық, ойландық. Мен құлағанның бір өлеңі бар: «Жақсы адам ба еді, жақсы адам еді жарықтық, қарызы бар ма еді, құтылған барлық қарызы мен парыздан» деген. Сол құтылған адамның біреуі осы Бейсен аға деп ойлаймын мен. Өйткені ол кісіге үлкенге де кішіге де, барға да жоққа да барынша қолынан келгенше көмектескен адам. Сол кезде менің түсінгенім, бүкіл жұрттың жақсы көретіні, ол кісі дүниеден озбай тұрып өзімнің шешем: «Сен рұқсат сұрашы Бейсекеңнен, мен апарып дем салдырайыншы, молда апарайыншы, апарып дем салдырайыншы, мүмкін айық бетер, бір себепкер болайыншы, аман болсыншы сол бала» деп шын тілеуін тіледі. Мен ойладым, менің ғана анам емес ол, бүкіл қазақ баласының анасы Бейсекеңнің шын тілеуін тіледі. Алла жұмақтан орын нәсіп етсін деп тілеймін. Амин. Қатты қайғырдық шын. Бейсекеңнің мына өмірде істеп кеткен ісін, сол жүріп өткен жолын
айтатын болсақ, бір ғана хабар жетпейді. Қалай дегенде де біз Бейсекеңді айту оңай қарекет арқылы танимыз. Ол жерде мыңдаған кейіпкер, мыңдаған адамға көмегін берді. Соның бірі бүгін осы хабарымызға келіп отырған Қуангүл қарындасымыз. Алдымен экранға назар аударайық. Бүгінгі кейіпкеріміз Қуангүл Бақтиярова 1974 жылы дүниеге келген, туысқандарын іздейді. Бұл енді қысқа ғана осы міне қазір студиямызға келіп отырған Қуангүлдің өміріне, Қуангүлдің тағдырына бір өзгеріс әкелген, қуаныш әкелген осы Бейсекең еді. Енді бір ауыз түсіндіріп кетейін, түсінбей қалып жатқан шығармын көрермендеріміз. Қуангүл анасын туғаннан білмей 40 жыл іздейді ғой анасын. Сол жаңа 40 жылдан кейін осы Айтуғанайға қарекетке шығу арқылы Бейсекеңнің іздестіру арқылы алып анасын жаңағы тауып табысып жатқан сәті. Міне енді сол ортамызда отыр. Біріншіден бағдарламаға шақырып, мен елеп ескеріп шақырғандарыңызға рахмет. Бір күні бір қолым бос болды да, осы қарасам Айтуға оңай деген бағдарлама шықты. Сонын әлгені тыңдадық жолдасымыз екеміз отырып. Сонын бір программасын тыңдадым, одан кейін екінші бағдарламасын тыңдадым, шықты маңын ұнады. Сонын ең аяғында әгі бәрін айтып келіп, Айтуға оңай деп бітіретін дері сол кісінің. Сонын кейін жолдасыма бейде қойым, осы кісіні іздеп көрсек қайтеді. Сөйтіп еді, бұл кісі айтты, бұл кісі Алматыда тұрады шығар дейді. Алматыда тұрған жер ғой, деймін. Іздеп көрсек қайтеді. Сонын кейін ана телефонды күтем. Әлгі телефонды жазып үлгірмеймін, астына шығатын адресті. Содан осында істеді, жетісу телеарнасында гендиректор деп естігеннен кейін осында келдім 8-де. Бұл кісі сағат 9-ға 5 минут па, или 5 минут кеткенде мен ойлаймын, келді ол кісі. Мен қазір кіріп шығамын деді да, ана кісі айтты, сізге кісі келіп отыр деді. Қазір деді, маған бүйтіп қарады да, қазір келіп түсем деді. Сонан кейін астында мынандай орындықтар тұр ғой, менің қолымда екі қағаз жазып алғам ғой, енді коротко жаңағы кім екенімді айтқан кезде ұмытып қалмайын деп. Сонан кейін сіз ба маған келіп тұрған? Иә, мен сізге келіп тұрмын. Сон енді қандай сұрақпен? Міне деп қағазды ұсындым. Так, атың? Аха, Қуангүл. Не деген ерекше аты өзі? Қай елсің деп. А жоқ, қазақсың ба деді. Иә дедім. Сонан кейін просто телефон бар ғой, бар. Телефонымды жазып ал, содан кейін смс жаз деді. Содан кейін февральда сондай бағдарлама жасадық, содан кейін одан кейін қайтадан жаңағы уақыт өтіп кетті, содан күз айында, октябрь айында. Екінші хабарды ол кезде мен қарекет әлеумет жүргізген кезде есімде сол кезде сіз табыстырып, таныстырып, өсіп кеткен бұл кісі. Біз аяқтадық, бірақ Бейсекең ол кезде басқа талқы деген жүргізіп жүрді. Сондай мінекей біздің Бейсекеңнің жаңағы анасымен табыстырған, жалпы Бейсекеңнің өзінің шапағаты, мейірімі, көмегі, жәрдемі тиген кейіпкеріміз осы Қуангүл. Енді Бейсекеңнің осы әлгі қазақта айтады, атадан қалған алтау едік, өлі-өлі жетеу болдық деп, біз үшеу едік осы Жетісу арнасында. Өзімізге солай ат қойып қойғанбыз. Бейсен, Секең, мен. Жаңағы 2015 жылы мен келдім, 2014 жылдың аяғында Секең келді, оны естелікте жаздық. Бізді осы туған жерге қызмет етейік деп алып келген Бейсекең еді. Мінекей сол Бейсекеңнің осы жерге қызмет қылу Жетісу арнасын республикалық деңгейге шығарайық деген арманы бар еді. Соның барлығын істедік. Мінекей бүгінгі күні біз Бейсекең өмірден озғаннан кейін негізінде Бейсекең жоқ, енді бізде бұл жерде ұстап тұрған не бар? Қайтайық Алматыға дегенде ой болған, бірақ айланып айланып кеп жоқ, олай емес, Бейсекеңнің ісін ары қарай жалғастырамыз деп
şeştik. Mineki Sekeng de bugün kelip otur. Bir şama esteliktir aytıp jersek. Бесекең осы Талдықорғанға керек шеге маған сүс түсіп отыр. Досекең бар шөміз кездесіп сөйлестік Талдықорғанға барайық. Айтуға оңайдас дейміз ол біз. 2014 жыл біздің Алматыда жүріп, Астанада жүріп атақты болғанымыздан қандай пайда? Талдықорғанда кәдімгідей ел аузын әліндірейік деген сондай ұсыныс айтты. Соның бірі мына сіздер көріп отқан студия. 2015 жылы келгенде төбесіндегі мына жарық түгі жоқ штангаша осының бәрін қойғызып, таңғы сағат 4-5-ке дейін осы жерде құрылысшыларды бақылап, таңғы сағат 9-да жұмысқа келіп журналистермен жұмыс істейтінбіз. Мен жаңа Досекең айтты ғой. Кабинеті шыныдан Досекеңнің. Бүйтіп неткен кезде матовый шыны өткен адамның сұлбасы көрінеді. Сон бұныкі жол үстінде болса, дәліз үстінде болсын, Бейсекең екеуміздің кабинетіміз қарама қарсы. Бейсекең жұмысқа келеді, есікті ашады, сеге мен келдім осындамын дейді. Сон бірақтан кейін енді келдім осындамын дейді ғой. Кішкенеден кейін барып, енді шаруалар жиналып қалады, кіріп барсаң Бейсекең жоқ. Қайда кетті Бейсекең деймін ғой. Досекең ашады екен, Досеке де ақыл. Мен кеттім деп айтады екен. Менен қашады жаңа. Жұмыспен груз. Екеуі мен бастығым деп арқамыздан қағып қойыпты бізді. Сөйтіп тағы кетті ғой. Сөйтіп жаңағы Досекең салмақты. Бейсекең есігін ашады да Досекең мен кеттім десе. Аха, Бейсеке жақсы жолыңыз болсын, жүре беріңіз дейді. Саған айтпайды. Маған айтса мен ұстап аламын ғой, бірнеге қағаз бірдеңке қаратып қоямын. Сон үшеуміздің ортамызда өткен жолы бір кісілер айтады, бастықтарың қайтыс болыпты деп. Негізінде қазіргі қоғам бастық, қызметші деген ұғымнан кетіп қалды ғой. Біз бұл жерде үшеуміз дос ретінде қызмет еттік. Сол жа Бейсекеңнің уақытының қауырттығын осы соңғы кездерде ұғып жүрмін. Мысалы жаңағының бәрін үлгеру үшін қалай мысалға жаңағы айкидо федерациясы бар, харекет бар, жас балаларды қабілеттендіретін мектеп бар, барлығының жұмысына үлгеру үшін Қазақстан барысы бар. Соны бір сөйлескен кезде бізде мынандай ой болған. Сапалы қазақ. Мысалға енді кәміл мұсылман, толық адам, әр адамда бір концепция болады ғой. Бейсекеңде сапалы қазақ деген бір ой болған. Соған ұмтылған. Және де сол үшін қолынан келгеннің бәрін істеді. Қазақтың тіл ірі жігіттерін жинап, білесің бе, қазақ жігіттері деген хабар түсіріп, сол кезде ортамызда отырып суретке түсіп айтқан, ылғи жын-жын еңселі жігіттер жинап алып өз ортасында өзін сонда қораш көріп тұр. Шіркін, қазақтың бәрі осындай болса ғой деп. Қазақтың бәрі осындай болса ғой деп. Ол тек қана ойдан ғана емес, ойдан да қазақтың озық болғанын армандады. Сол сапалы қазақ жолында мынау Талдықорғанға келген кезде мысалы біз тыныштық маза білген жоқ. Мысалы мен жаңа Парасат журналы бар, жаңағы айтып отқан Шал фильм, мысалы ол Шал фильмнің редакторы менмін, Қазақ фильммен жұмысымыз бар. Екі ортада тоқтамаймыз. Бейсекеңнің де сонда жұмысы бар. Сонда өзі айтатын, осытып шақпылағанымыздың бір жемісі түбінде болады, қазақ осын түсінеді деп. Мысалға, Талдықорғанға ел аузында жүрген азаматтарды, талантты жастарды тартты. Есболат Айдабосынды алып келді. Алтын тобы Талдықорғанға келді. Айнұр Төлеуді алып келді. Осы биыл ғана Абайдың 175 жылдығын өткен республикалық байқауда Айнұр ақын топ жарды. Бейсекеңнің істеген ісі өзінің туған топырағы үшін әлі жемісін беріп жатыр. Анау кімнің кім екені өлгенде белгілі болады деп айтыпты ғой өзі. Адамның жүзін топырақ жапқаннан кейін оның ісінің қаншалықты жемісті екені. Оны жаңа қол ұстасып қатар жүрген адамдардың кім екені барлығы
айқындалады, таразыға тартылатын уақыт келеді. Өткен жазбем 9 айлық толғақпен өмірге келіп 9 айлық қиындықпен өмірден кетті. Бірақ бір мәрте қабақшытқан көрген жоқпыз. Аға, іні, ағайын, туыстың, дос-жаранның барлығы Бейсекеңді әлі де сағынып, аңсап, кейбір адамдар қайтыс болған ата-анасын ұмытып кететін уақыт болды. Бірақ қазақ қоғамының Бейсекеңдей азаматтарды аңсау әлі басылған жоқ. Газет беті, телеарна, радионың барлығында Бейсекең есім аталып отыр. Бұл көп нәрсені білдіреді. Қазақта дәл бұндай бағалған азаматта рас, жатқан жер жарық, топырақ торқа болсын досымыздық. Рахмет. Мен Фейсбукта жарияладым, ана тілі газетінде бетінде жарияланды, облыс әкімінің назарына қазір үлкен кісілерден арнайы хат әзірленіп жатыр. Осы жаңа Секең айтып өтті, мына қандай жарық жерде отырмыз. Әр нәрсенің тұлғалар болған жерде, тұлға жүрген жерде шаруа бітеді. Қазақстанның барлық аймақтарын біздер әріптестер барып көріп жүрміз. Барлық облыстардағы осындай журналистер үйін көріп жүрміз, бәрібірде бұндай емес. Бір жерде кем, бір жерде тең деген сияқты, бірақ бүкіл Қазақстанның барлық түкпірі, бүкіл облыстағы, орталықтағы азаматтар осы Талдықорғанның мына орталығындағы журналистер үйіне, мына Жетісу телеарнасы орналасқан ғимаратқа айрықша қайран қалады. Бұл ғимараттың қалай аяққа тұрғаны, күні-түні осының қазығын қағып басынан аяқ осыны іске қосқанын бүкіл өздеріңіз білесіздер. Серік секілді, Досан секілді, Бейсен секілді осы үш азамат республикаға аты мәлім журналистер осын Жетісу басшылығына келгеннен кейін осы ғимаратты да қолға алды. Сондықтан осы журналистер үйін біздер әріптестер қауымы бүкіл Қазақстанның барша түкпір-түкпірдегі әріптестер қолдады. Сондықтан осы журналистер үйіне мен Бейсен Құранбек атындағы журналистер үйі болса екен деген соғысының атында аты берілсе деп сол ұсынысты телеарнада арқылы айтқым келеді. Газет арқылы да айтылды, әлеуметтік желіде де айтылды. Бұл әкімнің, облыс әкімінің назарына да жеткізілді. Мәдениет министрлігіне де жоғары сол үкіметке де жетті. Бірақ соған осы жергілікті осы ғимаратқа осы өлкенің тек Жетісудың ғана тұлғасы емес, қазақ халқының бір туар тұлғасы ретінде Бейсен Құранбектің есімі лайық деп білеміз. Мынау енді Бейсекең ел есінде мейіріммен, ақты елімен қалады. Бейсекеңнің ерекшелігі сол адамгершілік алдыда тұрды. Әлсізге көмектесіп, мұқтажға қол ұшын беру болды ғой. Енді Бейсекеңнің хабарды өз сөзімен аяқтасақ. Экранға назар аударайықшы. Күнтізбенің беті күн сайын ауысады. Күн сайын дүние қырық құбылады. Біреу қуанады, біреу мұңаяды, біреу сүйінеді, біреу күйінеді. Біреуге бәрі жаңадан басталғандай көрінеді, біреуге бәрі аяқталғандай көрінеді. Бірақ әр күні жаңа таң атады. Жаңа таңмен бірге жаңа үміттер, жас армандар қанат қағады. Сол үміт сенімге, арман мақсатқа айналғанша, сенім ақталып, мақсат орындалғанша қарекет ету керектігін ұмытпайықшы. Ал қарекет түбі берекет. Бейсекеңнің ұлы арманы осы. Бейсекең қазақ белсенді болса деп армандады. Қарекет қылғанын армандады. Расымен қарекет қылайық. Сонда ғана Бейсекеңнің ізбасарлары көбейеді, істеген істері сөнбейді. Болмысымыз бұзылмасын ағайын.